Мен Чарпказы Нұралий, 1986 жылдың 12-сінде туылған. Паспорт нөмірім 0-14-42-27-79. Мен шешем Жаңалқан Сәдіқызы, 1952 жылы 11-сінде 20-сінде туылған. Іле Қазақ автономиялы облысы Тарбатай аймағы Дөрбүжін ауданы Шаңқу ауылы Текпіш қыстағының тұрақты тұрғыны. Қазақстан ықтияр қаты бар. Ықтияр қатының нөмірі 0-368-96-316. 2017 жылы 20 тамыз Қытай Халық Республикасының шақыртуымен Қытайға кеткен. Бара салысымен паспорт ықтияр қатын жинап алған. Содан бері жібермей отыр. Қазақстан Республикасының президентінен, сыртқы істер министрінен, халықаралық адам құқығын қорғау ұйымдарынан, Біріккен ұлттар ұйымынан адамның отбасына оралуын көмектесулеріңізді сұраймын. Және Қытайдың 21-ші ғасырдағы жаңа репрессиясын тоқтатуын сұраймын. Қазақстан Нұрсұлтан Назарбаев, Қазақстан Байжау Бұжан, Бейбут Атам Кулофу, Ленхі Го Рынчен Тұржы, Омың Рынчен Тұржы қы Шыде Көдейді Рынчен Тұржы. 我叫努阿里，姓夏日普哈，夏日普哈子，是哈萨克斯坦公民。我证件号为03144277，现住哈萨克斯坦共和国卡拉干大州努拉县麦罗普卡乡阿拜街15-2住宅。我在此促通向有关组织和有关单位帮我找我妈妈。我妈妈叫加恩勒汗沙杜，出生于1952年11月20日，出生在伊犁哈萨克自治州塔城地区额敏县商户乡铁克普什村，是一名38年工龄的人民教师。他的身份证号为65522219211201429。我和我妈妈，我们一家人，2005年11月从中国搬迁到哈萨克斯坦的。先除了我妈妈，我们全家人已加入哈萨克斯坦共和国国籍，而我妈妈从哈萨克斯坦领取过绿卡。2017年8月20日，因她原单位的邀请，她去中国后，被当地警方没收她的绿卡和护照，再也回不来了。与此同时，至今为止，他下落不明，我们也无法和他联系。听说他流落在那儿和亲戚们的家中。我父亲已去世，我们在中国没有任何居住地方。我希望我所提过的有关领导和国际组织向我妈妈伸出助手，使中国官方还给他的绿卡和护照，让他回到哈萨克斯坦和儿女们团聚一番。